артық әңгіме айтып Қытайлар, біз Қытайға қарсысақ біздің билік айтады, біздің Қытаймен сауда мүддеміз бар дейді. Сол үшін біз оларға артық әңгіме айтамаймыз дейді. Жарайды, келсейік. Егер о шынымен де біз Қытайлармен алым берім, үлкен сауда жасаспасақ, біздің халық неге қайыршы, неге морковь 600 теңге, неге картоп 600 теңге, неге қазақтың бәрі қыздар жезөкше? Қазақстан емес шетелде, кез келген шетелде бар. Сенің қандасың, менің қандасым, менің әпкем жезөкше болып жүр. Көшеде жүрген таксистер кім? Қазақ. Патриант кім? Қазақ. Міне, оның саудасы кімге керек? Қытаймен. Қазақ атам малдың соңында жүріп, мақал шығарып жанын баққан халық. Қытайсызақ жанымызды бақтық біз. Кімде міне үшін бай қазақ көресіз ба? Бай қазақтың бәрі үйінде жатыр. Олар немен байыған? Арсыздықпен, арамдықпен байығандар. Мен айтарым, тек қана қазақты қазақ құтқарады, халықты халық құтқарады. Мына биліктен, мына шірген жүйеден қазаққа қайыр күтіп болып, суалып қалған саяз құдықтан су күткенмен бірдей. Халқым, бірігіңдер, басқа амал жоқ.